ГПК официалнасы ұсынады. ЖБ студиясы ұсынады. Көгінде далам қандай кең едің, шаттық қосып көңілге өлең айтып келемін ай-хай. Дүние байлық менде жоқ, мендегі қулық сенде жоқ, ай-хай. Ақыл менен алдайтын мендей адам елде жоқ, ай-хай, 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 ай-хай. Мен саған қанша рет айтамын, асыққан шайтанның ісі деп. Ал біз сонда кім болғанымыз? Біз шайтан. Мен шайтанмын, сен шайтан. Мен тілімін, сен құлан. Жердің бәрін азғырып, Берекесін қашырдық, жақсы ойды бұздырып, жаман іске асырдық. жаман іске асырдық. Бірімізді біріміз Сыйламайтын біріміз. тыңдамайтын іріміз. Аха, мына екеуі қайдан жүр? Керемет шықты, ө? Өшір үніңді. Не болды? Ха? Ұйықтап жатқан шығар? Тілім өзі? Туы, түрін қараш, аштан өлген сияқты. Онда тірілтіп алайық. Қайтесің тірілтіп? Жата берсін. Кел бері. Түсіндің ба? Ес! Айбай! Ей, не болды саған? Неге тебесің? Өзің қой, құйрығымды бұл. Ол жағыла! Қаптырақ! Кеп! Қаптырма! Кеп! Бәрекелді! Қай жеңгенің менікі? Мынау не деп тұр? Кім бұл өзі? Қандай қырғын шайқас еді? Ей, неге тоқтап қалдыңдар? Ей, мынау жаңағы өліп жатқан адам ғой. Осы емес пе ортамызға от салған? Әссаған. Адамдарды азғыратын біз ба десек, қарапайым адам бізді қатырды ғой. Қарапайым несі? Әйгілі қу, алдаудан алдына жан салмаған, алдар көсем мен балам. Ой, дейттіген ай. Бізге де осындай жігіт керек емес пе? Алдар көсе? Аты да мықты екен. Сонымен не демексіңдер? Менен сендерге не пайда? Бұлай, пәлен деген жерде түген деген ауыл бар. Сол ауылға барып... Жоқ, мен ешқайда бармаймын. Өздерің бара беріңдер. Неге? Аш бала, тоқ бала мен ойнамай. Асқазаным ас көрмегенде 6 күн болды. Алдымен мені тамаққа тойдырыңдар. Тамаққа тойсам, барасың ба? Сөз жоқ, барам. Ой, ол жағын қатырамыз. Түлен? Ойбай қазан, ой қазан. Қасымызға. Кел қазан. 90 түрлі тамақ жоқ. Тоқатерін айтыңдар. Ой, маған сол 5 табақ, 5 бармақ, 5 бармақ, қазы қарта, қаз қарта, жау жая, 4 табаннан, 1 сабақ қымыз, 1 самаурын шай болса жетеді. 1 самаурын шай? Қалғаны керек емес. Айн момент. Сонымен
Түген деген ауылдың берекесі кіріп, ынтымағы жарасып тұр. Сондықтан Сол ауылға барып, адамдарын азғырып, араларына іріткі салып, берекесін қашырып, қызығына қарқ олайық. Мен ол ауылды білем. Бірақ оған жетем дегенше шаршап шалдық бітеміз ғой. Енді не істейміз? Аяу жүргенше бір-бірімізді арқалап барайық. дұрыс. Бірінші сен бізді арқалайсың, сосын біз сен арқалаймыз. Жоқ, оларың болмайды. Тоқта, қайда қашып барасың? Онда мен сендерге Шарик-Марик ойынын үйретейін. Шарик-Марик? Ол не бәле? Нағыз шайтандардың ойыны. Жеңілгенің бірінші арқалайсың. Ал шайтандар, қимылымды байқаңдар. Құлығымды асырам. Мына құртты жасырам. Әле кетті домалап. Міне кетті домалап. Қабыңдар шобалап. Қайда кетті домалап? Мен бірінші. Жоқ, мен бірінші. Мен. Жарайды, көрсетші таңдағаныңды. Мынау. Айттым ой таба алмайсың деп, құрт мына кеселің астында. Ал ұтылғандар. Шу. Кеттік. Барғанша бір өлең айтып берейін. Сол өлең біткенде менің кезегім келеді. Үйлеп жүр алдымда. Әллеулейлім, әллеулей, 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 әллеулейлім, әллеулем ой, әллеулейлім. Мына өлең қашан бітеді? Өлеңнің қайырмасына келді. Әллеулейлім, әллеулей, әллеулейлім, әллеулей, әллеулейлім, әллеулей. Ташасаң күленің кезегі келді. Бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулейлім, бәллеулей, бәллеулей. Ей, көше, сен бізді алдап соқтың. Бізді не, ақмақ дейсің бе? Оу, ренжіп қалдыңдар ма? Ауылға да жетіп қалып едік қой. Қазір сазайыңды береміз. Мұрныңды бет. Сүйегіңді шаш тастаймыз. Бер таяғыңды, көрейік өнеріңді. Екеуіңнің біреуге жабылғандарың жұрттан ұят болатын шығар. Күркенің ішіне кіріп төбелесейік. Бізге бәрібір, жүр кеттік. Ұят деген не? Не қыласың? Шайтандарда ұят болмайды. Покес! Көше, тоқта, сен бізді тағы да алдадың. Таяқтарымызды алмастырайық. Жарайды. Жеңілген күреске тоймайды. Бірақ мынау жер шаң болып кетті. Далаға шығып төбелесейік. Көбейгеннен не пайда? Бірліктер болмасын.
Зұлымдықты айла мен жеңе білуде өнер. Солай ма балалар? Бұл болсам да қаншама озбырлыққа бармадым, кедейге қолқа салмадым, тек сараңды алдадым. Ай-хай! Алдар көссе мен болам, шайтанды да алдағам. Ай-хай! Мені көрген шайтанның зәре-құты қалмаған. Ай-хай! Ай-хай! Әл-Ғиса, бұл оқиға рухы биік, ұлы дала төсінде дүниеге келген алып бала туралы болмақ. Қане көрейікші бізде. Өй, мына бала алыпқа ұқсамайды ғой өзі. Бәсі, біз іздеген сәби осында екен ғой. Қанеки. Өзім секілді палуан болайын деп тұр екен. Олай болса, сенің атың... Әке, сіз бедіңіз. Кешіріңіз, жол сіздік әрине. Бәрекелді. Атасы секілді палуан болайын деп тұр екен. Ендеше сенің атың Мұхан. Ала ғой, айналайын, үше ғой жарығым. Қарны ашып қалыпты. Ой, тағалып келейін. Үше ғой. Батырларда туған анадан, ақындарда туған анадан, батырдына баша қазақтың, келдім мәне ғажыптың, айналайын сендей балақтан. Тәңір берген көші бойында,
жетті ойында Білектіге басын имей Жауырыны жерге тимей Армандарға алда ұмтылар Күшіменен де, ісіменен де Көрсететін жігерін Қайратымен де, айбатымен де Қорғай білген туған елі Аңызға толы Бабалар жолы Ораны Аңызға толы Бабалар жолы Ораны Арада 2 жыл өтті. Өй, мыналар есейіп қалыпты ғой. Демек 3 жыл өткен. Бірақ бұл кезеңде айтарлықтай қызық болған жоқ. Міне, осы жастарында біраз қызықты оқиғалар болды. Ей, Мұқан, қорадағы қойларды өріске айдаңдар. Кеттік, Мұқан. Болсаңшы. Şu қошқарым. Мұқан, қаш! Бұл не? Мәссаған. Жүрсін, жүрсеңші. Жаттығуда қандай қиын болса, айқаста сондай жеңіл болады. Кел, Мұқан, ағаш аралаймыз. Мен ағаш жарамын. Әкел, мен көрейін. Сен сияқты күшім болса. Ал, қане, қызықты сәттерін көру үшін тездетіп өткізіп жіберейік. Кешіріңіздер, арада тағы да жылдар өтіп Мұқан ер жетті. Енді оның халық аузында жүрген ерекше ерліктеріне куә болайық. Енді не істейміз, Мұқан? Білмеймін. Ауыл әлі алыс. Ай, далада қасқырға жем болатын болдық ау. Көмектесіңдер! Ей, кім бар? Көмектесіңдер! Мұқан, сенімдісің бе?
sırtqa шығып біздің күшімізді көріңдер. Мұқан екеуміз шөпті де, аттарды да аман алып қалдық. Міне, көріңдер! Тфәй, тіл көзім тасқа. Баяғының батырларын көргендей болдым ау. Рахмет саған, Мұқан. Әрі қарай мен өзім барайын. Әкем көріп қойса, ұрсып жүрер. Жарайды, көмектескенде тұрған не бар? Ұрса қоймас. Мұқан, қайдасың? Мұқан, қайдасың? Мұқан, қайда жоғалып кеттің? Іздемеген жерім жоқ. Тыныштық ба? Тыныштық болса осылай сабылып іздейін бе? Сені Байекең сұрастырып жатыр. Не үшін? Байдың үлкен бұқасы өзендегі батпаққа батып шыға алмай жатыр екен. Бүкіл ауыл жабылып шығара алмады. Оның маған қатысы не? Сен ең қызығын сұрамадың ғой. Тағы не? Бұқаны шығарған адамға Байекең бір қошқар берем деді. Онда кеттік. Арқаптар! Қане тар мені! Арқаптар! Ал қане! Қар! Арқаптар! Ал, көрсет өнеріңді. Сен жөнінде көп естуші едім. Енді көзімен көріп тәнті болдым. Отардан қалаған қошқарыңды таңдап ал. Ал өзің ертеңнен бастап менің ат қосшым болуға қалайсың? Мен білмеймін. Мұқан келісті. Олай болса, ертең қалаға жолға шығасың. Екеуміз Мұқанды қалай суырып алдық, я Мұқан? Енді қошқар бізді таңдап алайық. Иснай, не де болса бір тоятын болдық. Бақ шіркіннің дәмін сынай. Өй, Мұқан, мұның не? Расында да дәмді екен. Жарайды, кішінап ал, ертең қалаға жүреміз. Байекеңнің жұмысын бітірдік. Енді ауылға қайту керек. Мұқан, қалаға күнде келе бермейміз ғой. Сәл-пәл аралап көрейікші. Әне, анда бір қызық болып жатыр. Жүрсеңші. Көрген дарманда, көрмеген дарманда. Цирк, көрген дарманда, көрмеген дарманда. Әлемге әйгілі сиқыршылар, балуандар мен аттың құлағында ойнайтын шабандоздар, клоундар мен сүйегі жоқ гимнастика шеберлері. Келіңіздер, көріңіздер. Циркке қош келдіңіздер. Естідің бе? Балуандар өнер көрсетеді дейді. Балуандар? Оған ақшамыз болмай тұр ғой. Бір мәнісі болар. Көзімізді қиығымен болса да көрейікті. Мына жерден ештеңе көріп жарытпаспыз. Бір жолын табылды. Келесі тамашалайтындарыңыз орасан зор қара күштің иесі, Сібірдің қоңыр аюы Иван балуанның өнері. Қарсы алыңыздар.
менде бір ой бар. Жүр кеттік. Аю десе дегенде ақ екен. Ақ шіркін күшін-ай. Мен қысылып қалдым, Мұқан, көмектес. Кеттік. Қалай екен? Сібірдің аюы көңілдеріңізден шықты ма? Я, мықты екен, керемет. Ал мұнда бір жылқының ақшасы бар. Олай болса, осы ақшаны кез келгеніңіз ала аласыздар. Тек бір ғана шарт бар. Сібірдің аюын кім жығып, қара маскасын шешсе, сол алады. Қане, кім шығады? Бәрекелді. Қане, қара маскамен қайсың шығасыңдар? Алға. Мына жігіт. Не істеу керек? Олай болса, Сібірдің аюымен күрес басталды. Қошемет! Күресу керек бе? Қазақтардан арғасқан жігіттер бар. Құдайға шүкір. Жарайсың, Қазақ! Бәрекелді! Алға, Қазақ! Міне жеңімпаз! Қазақтың қарапайым жігіті қара масканы шешті. Қошемет! Шарт бойынша ақша саған беріледі. Я, біз біргеміз. Әкеліңіз ақшаны. Сәлеметсіздер ме, мырзалар? Мен осындағы күрес қауымдастығының өкілімін. Мұқан деген сіз бе? Мен? Сізде табиғат берген күш, ерекше дарын бар секілді. Мұндай күшпен сіз мына далада емес, қалада, яғни үлкен кілемде өнер көрсеткеніңіз дұрыс. Қаласаңыз, мен сізді қарамағыма алайын. Мен ойланып көрейін. Сонда күрескен үшін ақша бересіздер ме? Әрине алады, және де аз емес. Онда біз келістік. Олай болса... Қалай, қайда, қашан, кімге, немен барамыз? Жақсы, 10 күннен соң осында жолығамыз. Мен асыға күтемін. Сау болыңыздар. Көрдің бе, Мұқан? Менімен жүрсең, қор болмайсың. Бұл да басыңа қонған бақ шығар. Үлкендердің көзіне түскенің дұрыс болған. Әке, олай болса батаңызды беріңіз. Есіңде болсын, Мұқан. Күш білекте ғана болмайды. Үлкен күш жүректен шығады. Сондықтан жүрегіңді тыңда. Жортқанда жолың болсын. Қыдыр алейкумассалам шылауыңда болсын. Аумин. Аумин. Уайымдамаңыздар, өзім бас көз болам. Мәне осылай, Мұқан әлемдегі ең беделді жарыстарға қатысып,
ең мықты деген балуандарды жеңеді. Содан соң оған Қажы атағы беріліп, Қажымұқан атанады. Қажымұқанның атағы қазақ даласынан ары асып, бүкіл әлемге дүркірейді. Ей, мен осы көп сөйлеп кеткен жоқпын ба? Қой, одан да Қажымұқанның ерекше айқастарының бірін көрейік. Мен Жапон балуаны Саракики. Жарысқа қатысқандардың бәрін талқандаймын. Бір ғана шартым бар. Күрес джиу-джитсу әдісімен өтетін болса. Қане, кім бар? Кілемге кім шығады менімен? Қане мырзалар, Жапонның балуаны Саракикимен белдесуге шынымен ешкім шықпайды ма? Есіңде болсын, Мұқан. Күш білекке ғана болмайды. Үлкен күш жүректен шығады. Қане көңілдірек, кім шығады? Олай болса, бүгінгі жарыстың чемпионы деп Жапон балуаны. Жаным арымның садақасы. Нар тәуекел. Мен шығамын. Қане, келесі батырымыз кім екен? Қарсы алыңыздар. Қазақ даласының балуаны Мұқан мырза. Дуғол шапалақ! Аха! Мына қазақтың жүрегі бар екен. Қане, қолдап қояйық! Бастаңыздар! Қазақ! Намысты қолдан берме, Мұқан! Қазақ еш қашан берілмейді. Біздің ауылдың құтырған иттерінің үнін бұлай өшіреді. Бұл менің досым! Біз жеңдік! 1941 жылы Ұлы Отан соғысы басталған кезде 70-тен асқан қарт Қажымұқан қанша қиын болса да ел аралап өнер көрсетіп, халықтың рухын көтеріп, қуаныш сыйлаумен болды. Өнер көрсетуден түскен ақшаға ол әскери ұшақ жасатып майданға берді. Сол үшін Сталиннен алғыс хат алды. Қажымұқан атамыздың жеңістері ұрпағымыздың рухын мәңгілікке асқақтата беретініне сенімдіміз. Сендер де бүкіл әлем таныған Қажымұқандай балуан аталарыңды әрқашанда мақтан тұтып. Қабанбай, сен қашуың керек. Жоқ! Естеймісің? Қашып құтылуың керек. Уақыты келгенде сен біздің кегімізді аласың. Тағы да сол сұмдық түсті көрдім.
Борышымды өтегенше бұл оқиға өмір бойы маза бермес. Жақын арада мен ағамның кегін қайтарам. Ойынға құмарың қанды ма, жоңғар? Батыр, сен қазақпың? Мен де қазақтың жауынгерімін, атым Балтабай. Бұл орманда тығылып жүргеніме бірнеше күн болды. Жоңғарлар біздің жасағымызды қырып салып, әйелдеріміз бен балаларымызды тұтқынға алды. Менің атым Қабанбай, Қожағұлдың ұлымын. Мен жау арасына туған ағам мен туыстарымның кегін қайтару үшін келдім. Сен шалмен әңгімелесіп тұратын уақытым жоқ. Қабанбай, ана төбенің артында жоңғарлардың ордасы орналасқан. Сол жерде олар уақытша тұтқындарды да ұстайды. Оларды құтқаруға көмектесші маған. Ақсақал кешір, кейін көмектесермін. Қабанбай, көмектесші маған. Тоқтаңдар! Жүріңдер! Бәлем, өлген жерің осы жоңғар. Бүгін есебіміз түгенделеді. Мылтықты түсіріңдер! Қабанбай, тұтқындарды босатшы. Балтабай! Ақмақтар, мұның толған оқтары! От көздеп, өпіріңдер! Тыңдашы, қашу керек, қазір жағылады. Мылтықтарды құтқарыңдар, оңшыл жүрек. Септесетін уақыт келді. Gel beri. Балтабай, байқа! Бұл затты осылай байқану керек. Тыңдашы, сіз қауіпсіз жерге кетуіңіз керек. Шұңқырда жарылысқа дайындаңдар. Ертек, оларды өзім жүрам. Қабанбай, қажет емес.
Ой, балар іс болды. Туыстарың мен ағаңды енді тіріп алмайсың. Олар келмеске кетті. Ал сен қазақ халқының болашағын құтқара аласың. Сен халқыңның қамышын туғансың. Маңдайыңа солай жазылған. Ел басына күн туып, ер етігімен су кешкен заманда, тәуекелін ту етіп Қабанбай батыр халқын құтқаруға аттанды. Жасақтың түбіне жете жаздады. Олар соның соңынан ерді. Бұны сағаттық болды. Қазбек, ол тым жас деп айттым ғой. Оның қызылығы мен албырттығы біз үшін тым қауіпті. Оның жас екені рас. Бірақ ол есесіне ер жүрек. Соның арқасында жеңіске жетті. Қазбек, біз басқаша шыныққан жандармыз. Бізді салқын қандылық пен байсалдылыққа үйреткен. Өте қажет болмаса, кез келген ұрысқа араласа кетпейтінбіз. Қазбек, ақылға шақырамын. Наурызбайды жасақ басшылығынан босат. Әйтпесе ол бір бәлеге ұрынып жүрер. Наурызбай өз халқын жеңіске әкелу үшін қолынан келгенінің бәрін жаса белек. Бірақ мен сіздердің шағымдарыңызды түсінем. Оны мен сөйлесем деп уәде берем. Біз қазақтың аттескердің тез шауына дайын болмадық. Оған қоса әлгі Наурызбай қайтадан жасақты бастап келді. Жетен! Ертеңгі шайқас осы соғыстың шешуші шайқасы болмақ. Бұл жол әскерді мен өзім бастап шығып. Осы далада Қасыбектің сүйегін шертпекшімін. Ал Наурызбайға келетін болсақ, ертеңгі шайқаста Қазыбектің жанында ол бәленің болмауын қалаймын. Наурызбай. Сәлем бердім, Қазбек. Қайтадан оңашаландың ба? Уағыздарды тыңдаудан шаршадым. Әлгі күңкілшілдердің көңілінен шықпадым ақыры. Мен шайқастың қызған жеріне төтеп берем, ал олар болса сырттан қарап қана тұрады. Наурызбай, сен бізге талай жеңіс әкелдің. Сенің ержүректілігің жайлы әр жауынгер біледі. Дегенмен олардың айыптарының негізі бар. Сенің қызбалығың мен ойсыздығың сенің түбіңе жетеді. Сабыр сақтап, ішкі даусыңды тыңдауың керек. Егер осы қасиетке ие болсаң, бір кезде ұлы қолбасшы боласың. Ертең шешуші шайқас. Наурызбай, сен маған ертең өте керексің. Мен айтқан сөздерің жайлы ойланам, Қазбек.
Наурызбай. Кеттік. Dev eкен. Сек. Қайдасың, Наурызбай? Қайтада мына тынымсыз қаскелең шықты ма? Ол әлі бірде-бір жекпе-жектен жеңілген емес. Қазбек, қаскелеңді Наурызбай сияқты албырт беді. Жекпе-жекке ең мықты батырларын шықсын. Қазбек, кім барсың? Мен барамын. Бәрі дұрыс па? Мен сенің айтқан сөзің жайлы ойландым, Қазбек. Кешір мені. Ендігәрі бұл қайталанбас. Түсінгеніңе разымын. Сенімдімісің? Енді сенімдімін. Çıkandı şaram.
Қошқар мен Теке. Баяғыда, есте жоқ ескі заманда, қай жерде екені нақты белгісіз. Әйтеуір қазақ даласында, мүмкін Сарыарқаның төрінде болар, мүмкін Қазғұрттың етегінде болар. Шал мен кемпір өмір сүріпті. Олардың қорасында жалғыз қошқары мен Текесі бар екен. Қошқар достым, қалай ойлайсың? Бақыт деген не өзі? Бақыт дейсің бе? Білмейм, Теке. Мүмкін жасыл шөп, жылы қора. Сосын қожайындарың жақсы болса, сол бақыт шығар. Біздің кемшілігіміз осы. Шөп көп, қарын тоқ, қорамыз жайлы, құйрығымыз майлы болса болды. Одан басқаны ойламаймыз. Бізге романтика жетіспейді. Жүр. Ане, қарашы. Анау сарқырап жатқан өзен. Одан әрі кең жайлау. Ал оның ар жағында не бар деп ойлайсың? Білмейм, Теке. Ай, осылай дым білмей, еш нәрсе көрмей өмірден өте береміз бе? Өмір дегенің мына менің құйрығым сияқты қып-қысқа, зау етіп өте шығып. Бізге неге сол жаққа барып өз көзімізбен көрмеске? Мүмкін ол жақта шөптері дәмдірек, өмір мәндірек шығар. Сен бұған не дейсің, қошқар? Білмейм, Теке. Есіңде болсын, қошқар. Кімнен естіп едім? Кім тәуекел етпейді, сол мақсатына жетпейді деген сөз бар. Өмірімізді жақсарту өз қолымызда. Қысқасы, ертең таң атпай сапарға шығамыз. Опа! Көңіліңді көтер. Ей, қошқар, тұр, таң атып қалды. Тұр деймін, тұрсаң жынды. Ей, тұр деймін саған, маубас. Ей, Теке, тұрсаңшы, таң атып қалыпты ғой. Ой, сенде. Ата мен әжеге қиын болды. Оларды жалғыз тастап барамыз. Иә, қимайсың. Бірақ бақытқа жету оңай деймісің? Сол жолда көп нәрсені құрбан етуге дайын болуымыз керек. Ал сен дайынсың ба? Білмейм, Теке. Жүр кеттік. Күн батпай біраз жер жүріп тастайық.
Қарашы, қандай рақат. Өзіңмен өзің, еркіндікте, әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ. Қандай керемет. Сәлем, сұлу қыз. Қарындас дейін бе, әлде жеңеше дейін бе? Біз сиыр деген боламыз. Мен сіздер жайлы көп естігем. Сиырларды момын, берекелі. Әрі қараға жататынды білемін. Жақсы сиырлар күнне 20 литр сүттен беретін естігем. Білесіз бе, сұлу қыз? Танысқаныма өтте қуаныштамын. Мен Ортеке болам. Қоя тұрышы қошқар. Қой дедім қошқар. Қошқар! Я, жігіттер, жайма? Әлде бір нәрсе керек пе? Айтқа бермаңыз, біз шәй... Мынауың дәу ғой. Жол сұрайын деп едік, жүрсеңші. Жүр енді, жақсы. Осы кейбір жануарларда мәдениет деген мүлде жоқ. Айтсаң өзімізге тиет, мал болып көткен бәрі. Жай ғана танысып, жөн сұрауға да болмайды ма? Ей, қошқар, мен саған айттырмын ғой. Маған ба? Онда білмейін. Ай, сенде. Қарашы, қандай ғажап. Байқайсың ба, бұл жердің түні де сондай әдемі екен. Теке. Ауасы да өзгеше. Жусанның иісінің тамашасын ай. Міне, мынау недің даусы? Өзі керемет екен. Білмейм, теке, бірақ қасқырдың дауысына ұқсайды екен. Ой, мынау қасқырдың дауысы ғой. Қошқар, не істейміз? Қазір олар келсе, шаруамыз бітті деген сөз. Бірдеңе десеңші. Білмейм, теке. Сен де, тез табанымызды жалтыратайық. Ой, теке. Ой, су жүрегім, ай. Осы екізден көршес байық. Екеу ғана жүргеніне қарағанда адасып қалған болу керек. Мұрныма иіс келеді. Олар алыс кетпеген сияқты. Тездетейік. Қаратақ, дауыс жақындап қалды.
Сәлем, жігіттер. Айтпақшы, таныс қойық. Ортекем, мынау менің досым Қошқар. Ал сіздер... Құттөбе бөрі басар. Мына ешкі тілімен жағына сеніп қалған екен. Осыны бірінші жайық. Қошқарды кейінге қалдырайық. Жігіттер, бұларың не? Біз бұл жерге қонақпыз ғой. Қошқар бірдеңе десеңші. Тияғыңнан айналдым. Өй, оңбағандар. Қайда Қошқар? Қайтамыз. Олар қайтадан келеді. Есіміз барда, елімізді табайық. Қайтқаны нес? Енді бізді бұл маңда ешкім де мазаламайды. Қасқырлар қашып кетті. Әй, кім бар деймін қарсы шығатын? Әй, не болды сендерге? Тағы да таяқ жегілерің келе ме? Не істейміз? Ойлан. Қошамыз. Білесің бе Қошқар, бақыт деген өз отанымызда, өз үйімізде екен ғой. Тек оны бағалай білу қажет. Ал біз оны алыстан іздеп қателеспіз. Мен соны енді түсіндім. Білемін теке. Қол созы бар бандарға, бақыт іздеп барғандарға. Жетердей үміт үзбей келеміз, жолда біз, сіздерді бізді қолдаңыз. Қошқар мен Теке. Сенсің менің нағыз досым-ай, өмір бақи бірге қасыңдамын мен, ештеңеден жүрмін тарықпай, қасқырдан да тіпті қорықпаймын мен. Теке мен Қошқар,
айрылмас достар, жеңіске бастар көп алда жоспарымыз. Береке болса, қорамыз толса, бақытқа жол сал, көбейсін достарымыз. Бүгінге жетер енді Қошқаржан. Қалай ойлайсың? Қораның ішін айналып 10 рет жүгіріп шық. Содан соң демаларсың. Сен мені мына түріңмен өлтіріп тындырарсың. Міне қарашы, қор сүлдерім қалды. Жаттығу қаншалықты қиын болса, ұрыс та соншалықты оңай болады. Ой, сен де мақалыңа сақалым. Шөлде бөліп барам. Мыналар бізге су бере ма бүгіндікке? Ата көрінбейді ғой өзі. Шалды көрмедің бе, Қошқар? Білмеймін теке. Базарға кеткен болар. Базар жоқ, шал да жоқ. Су беріңдер, су! Су! Ей, үнің өшкір теке. Бақыра берме, шыдамсыз неме. Айналайын қой жарықтық момын ғой. Келе қойыңдар ғане. Ана шалы құрғыр жоғалды бұзаудың артынан. Таңертең кеткен ет әлі жоқ. Аман болса жарар ет. Жаным ай. Шыламаған балаға емшек жоқ деген. Солай емес пе достым? Мен бақырмасам, мына кемпір келместе еді ғой. Атаны бұзауыз деп кетті дей ме? Ол қайда кетті деген құлағы қалқиып. Білмеймін теке. Бірақ ата келмесе, бізге кешке жемді кім береді? Келмегені қалай? Біз сонда жиеміз сусыз қаламыз ба? Мына кемпірге күніміз қараса, жетіскен екен біз. Оның рас теке, біз атаны қайткенде де табуымыз керек. Сен не деп кеттің, Қошқар? Ата жоғалған малын іздеп кеттің. Ол дұрыс. Ал сен малдың жоғалған адамды іздеп кеткенін көргенсің бе? Оның үстіне біз өз қорамыздан бір қадам аттап шықпауға уәделескен жоқпыз ба? Сен қаламын десең, өзің біл. Ал мен атаны іздеуге кеттім. Хоп! Ей, тоқта, Қошқар! Бөлінгенді бөрі жейді емес пе? Мен сені қауқатерге жалғыз жібере алмаймын. Қысқасы, бірге барамыз. Рахмет, достым. Қорада жалғыз қалуға қорқып ілеспесең болды айту. Ол не дегенің, Қошқар? Мен бе қорқадым? Мына сен үйреткен жаттығулардан кейін маған қасқырларыңды түгемес. Ер соңымнан! Ай, мақтан шағым, ай. Ой, қалай атылады өзі? Бет аулақ, атылып кетер. Ал шалым, қалай сенің қалың? Қайда әлгі Қошқар мен Текең? Әлде сен оларға керек болмай қалдың ба? Қожайын, олар келеді, күтейік. Бұл шал бұзауды әдейі ұрлап кеткенімізді білемі өзі? Бізге керегі бұзау емес, ана екеуі ғой. Қоянды қамыс, қасқырды намыс өлтіреді емес пе? Есіме түссе, еңіреп тұрып, ұлығым келеді. Көтер басыңды көк жалым. Кек қайтарар күн туды. Шалың анау, мылтығым мынау. Енді оларды ешкімде қорғай алмайды. Бір-екі менмін деген бөрледі шақырдым деп едің, келе ме? Қасқырбай мен дәуіріні қонаққа шақырдым. Бұзаудың етін отқа қақтап беремін деп едім, қуана келісті. Бәрекелде, әйтпесе ана Қошқардан тағы да таяқ жеп қалмайық. Қасқыр деген атымыз бар емес пе? Ана екеу келсе, Қошқар мен деген мүйіздерін сындырамыз. Бармысыңдар бауырлар? Төрлет туысқан. Мынау не өзі? Ой, байқа, атылып кетер. Мынау атаның мылтығы ғой. Кеттік ендеше сонда. Өй, абайламайсың ба? Сәл болмағанда қасқыр атып алыпты деген атқа қалып, масқара болатын еді қой. Қайдан білейін, атылып кетті ғой байқаусызда. Жарайды, бұзауларың қайда? Әне, анау бұтаның түбінде байлаулы. Мен барып әкеле қояйын. Ей, бұзауды қоя берші. Қазір осы жерге Қошқар мен Теке келеді. Қоймасаң соларды жейміз. Ол қай Қошқар?
Әлгі сендер сабап кеткен қошқар ма? Етшейміз деп келіп, таяқ жеп кетмейік. Біз туралы біреу бірдеңе деді ме? Әлде менің құлағым шалыс естіп тұр ма? Қошқар? Келіңдер, отырыңдар, сөйлесейік дегендей. Біздің уақытымыз аз. Қане, шал мен бұзауды босатыңдар. Әйтпесе... Мынау не деп тұр өзі? Сендер бізге, пөрлерге келіп, әңгіме айтпақсыңдар ма? Кім қасқыр, кім қой мұнда? Иә, қораға өздері келіп кірді. Енді шығармаймыз. Әңгіме түгілі. Терме айтамыз. Терме? Ерме? Терме? Қане қошқар, көрсет өнеріңді. Қой болсақтан момынды, көдірейтіп жонымды, сөз сөйлесем қонымды, шешіп алмас тонымды. Азулыға алдыртпай, қарсаққа тез салдыртпай, шибөріге шалдыртпай, арқар мейіз қайралап, қасқырға шабар мекен біз. Немене? Бәрекелді. Қыма, біз туралы айтып жатыр ғой. Сахарайын сайланып, көңіліміз жайланып, құйрығымыз майланып, жайлауда жатар мекен біз. Тұғын! Әбден басынайын деген екенсіңдер. Сен қошқар, айтқан сөзіңе жауап бересің бе? Мен жауап берем. Қошқар, өзімді бір сынап көрейінші. Қошқар, енді не істеймін? Отты 10 рет айналып жүгірейін бе? Танауыңнан айналдым, қалған құлағым мен. Сен тұра тұр, мен қазір келем. Көзіңе қарасаң шей, әлде бірдеңе дегін кеп тұр ма? Иә, жоқ, дегін кеп тұр, иә. Сенің балаң бұзауды анда қасқырлар жемекші, отқа қақтап. Немене? Қайда олар? Кеттік, тезірек, мұнда! Не ол? Білмеймін. Дәулері, бір сыбағасын. Тіріде етеміз. Үйтпей ақши бермейміз бе? Сәлем, жігіттер. Міне, біз де келіп қалдық. Міне, осылар сенің балаңды, және менің досымды отқа қақтап жемекші. Иә, осылар. Балам қайда? Баласы қайсы? Мұнау ма? Мен мұндамын, әке. Кім тейді саған, балам-ау? Не, азаптар. Қазір оларды әтет қыламыз. Әтет?
Әкетті. Бұл жалғыз біз көппіз. Жабылайық. Төртеу түгел болса, төбедегі келеді. Айттым ғой. Место. Иттің күшігі. Рахмет теке, сен болмағанда қасқырға жем болар едім. Қожайынды босатайын. Бақ қайда барасың? Ынтымаққа барам деген. Бірлігіміз мықты болса, бізді ешқандай жау ала алмайды. Солай емес пе, Қошқар? Я, бірлік бар жерде тірлік бар. Қораларың жайлы екен. Маған ұнады. Жем шөпте жеткілікті сияқты. Сендермен бірге осында қыстап шығамын осыра. Қаламын десең өзің біл. Бірақ қожайын, ертең қонақ келсе қорадағы ең ірі малды соямыз деген. Өй, қайда кетті мынау? Не болды? Кадрға симай қалдық қой. Қазір, міне енді болды. Біз екеуміз баяғыдан достар едік. Атышулы теке менен Қошқар едік. Көтеріңкі көңіліміз, қызықты өтер өміріміз. Бүгіндікке 24 дубльге түстік. Бізге бүгін обед болам өзі. Соқ, напиток, шашлык дегендей. Ақыл айтсаң құлағына ілмейсің ғой. Өз бетіңше ештеңені білмейсің ғой. Біз екеуміз достармыз ғой, теке менен Қошқармыз ғой. Ана режиссерге айтамын, егерде осы жолда таяқ жейтін болсақ, 3 сериясына түспеймін. Мен де түспей ақ қояйын десем, гонорар беремеді. Қошқар, текст қандай еді? Сөзін ұмытып қалдым ғой. Мәссаған текст. Ойбай! Ей, оператор, крупный план алсай бізде де. Қошқар мен текені түсіре бермей. Отырар кітапханасында соғыс өнері туралы кітап бар екен. Сол кітаптағы сызбаны алу керек. Оқытың ба? Жарайды. Бір жолын табармыз.
Әке, жылқыларды көріп келдім. Бастау жақта жайылып жүр екен. Түнде шөп басына шық түсті. Демек, ауа райы жақсы болады екен. Оны байқағаның дұрыс. Айбол, ау, бері келші. Я, әке. Балам, енді саған білім алатын кез келді. Сондықтан бүгін отырарға жолға шығасың. Сондағы ескі досым ұстаз ғой. Соның қолына барасың. Тамаша! Отырардан әкелген тәтті бәліштің дәмі әлі аузымнан кеткен жоқ. Жақсылап қоятын болдым. Хей, баламысың деген ай. Жақсы білім алсаң, бар өмірің тәтті болады. Түсіндім, әке. Көзің бақырайып, сен кімсің? Қайдан жүрсің? Мен Айболмын. Атып алған олжамды алғалы келдім. Бауырым, құланбаш, қайдағы олжа? Елікті мен аттым. Жоқ, елікті құлатқан менің жебем. Мұрныңды бет қылар медім. Жарайды, жүр, көрейік. Мен құлаттым дейді ғой. Мәссаған! Екі жебе қадалған ба сонда? Иә, екі жебе бірде қалай тиген? Енді не істейміз? Төбелесеміз бе? Сенің есімің кім? Атым Жанай. Белдескенде аты бұрам. Қалай болса солай. Олай болса, Жанай, біз бөлісті ата жолына салып көрейік. Ата жолы? Ол қалай? Қасымыздан ешқандай қара көріп тұрған жоқпын. Мысалы, сен қай жыл туылдың? Барыс жылы. Менде барыс жылы. Ал қай айда? Наурыз. Мен жаздың шілдесіне дүниеге келіппін. Демек, олжас сенікі. Қалайша? Сен менен 3 ай үлкен екенсің. Ал бізде жас үлкенге жол береді ғой. Тоқты. Жоқ. Айбол. Бұл әділетсіздік болады. Екеуміз де құрдас екенбіз. Олай есептегеніміз дұрыс емес. Енді не істейміз? Таптым. Ешкі бақтым. Сен қайдан боласың? Сонау, Қаратаудан. Сіргелі жайлауынан. Демек, олжа сенікі. Өйткені сен қонақ екенсің. Ал қазақ қонағын сыйлаған. Ал сен қайдан боласың? Қаратау да емес, Алатау да емес. Тіпті Ұлытау да емес. Мен Келі Қазғұрт тауынан. Қазғұрт тауы бұл жерге жақын емес. Демек, сен де қонақсың. Жарайды. Ендеше бөліп аламыз. Келістік. Бірақ менің жебем тереңірек кірген сияқты. Мен отырарға оқуға барам. Онда екеуміз де мәз емес екенбіз. Менің де оқуға зауқым жоқ еді. Қымыз ішіп, ет жеп, кекіріп жүретін кездер қалды. Енді кітапқа шұқшиып отыратын болдық. Қасқырлар, қашу керек. Бір ғана қасқыр. Қазір мен оны атып алам. Жанай, қасқырлар жалғыз жүрмейді. Тез қашайық. Қаспа, қазір мергендігімді тағы бір көресің. Айттым ғой саған. Айбол, жаңа сен қашайық дедің бе? Иә, қаштым. Жанай!
жануар. Кеттік. Мұнда керуендер неге көп? Неге бәрі сандалып жүр? Бұл Ұлы Жібек жолы. Күн шығатын жерден бастап, бататын жерге дейін созылған жол. Осы жол арқылы мыңдаған елдер бір-бірімен араласып жатыр. Өй, бәрі ерігіп жүргендер ғой. Демек біз сыр бойына жақындадық. Отырар да алыс емес болар. Иә, кет. Шу жануар. Айбол, әне, отырар көрінді. Келіп қаппыз ғой. Балалар, келіңдер. Деген үлкен мәссаған. Зәулім үйлерін қараш. Сен не мұнда? Бірінші рет келуің бе? Иә, алғаш келуім. Олай болса мен саған отырардың талай жерін көрсетем әлі. Бұл жердің жігіттері мені жақсы таниды. Талайын сындырғам. Қысқасы, анау мұнау, талқан палау, тірлік-пірлік жасаймыз. Айбол, сен баратын үй қайда еді? Әкем, диірменнің қасында деген? Ол қалып кеткен албай жер ғой. Жарайды, онда сен тура кетесің. Осы жол диірменге апарады. Абай бол, ертең жолыққанша. Сау бол, Жанай. Әлі ұйықтап жатсың ба? Тез жүр, сені қаламен таныстырамын. Жүр енді. Қазір шығам. Әкелбесті. Сәл болмағанда өліп едім. Міне, кітаптың сызбасы бар бетін жыртып алдым. Өте жақсы. Тез-етіп осы құрылғыны жасауға кірісеміз. Ай толғанда қалаға шабуыл жасайсыңдар. Соған дайын болыңдар. Ләппай тақсыр.
естігенімізді отырар әмірсіне айтайық. Бізге сене қоймас, баламыз ғой. Бірақ олар кітап туралы айтты. Соны іздеуіміз қажет. Жоспар бар ма? Бірінші, шапандағы кісінің кім екенін білуіміз қажет. Ал екінші қашу керек. Әрең құтылдық қой. Үшінші не? Үшінші, шапандағы кісіні жоғалтып алмау. Кеттік. Кет. Hoppa. Бұл кім болды екен? Білмедім. Хан сарайына кірді. Хан сарайы? Керемет! Демек хан сарайының қызметшісі болғаны ғой? Енді не істейміз? Бүкіл адамзатқа белгілі көптеген ғалымдар білгендерін келер ұрпаққа қалдыруды парыз санаған. Міне, мынау кітап. Бір ғана кітап. Ал білесіңдер ме? Осы бір кітап үшін қаншама ғалымдар бүкіл өмірін сарп етті. Ал сендердің қазір ғылымның қай саласы болса да тез меңгеруге мүмкіндіктерің бар. Сол үшін көп оқу керек. Ұстаз, соғыс өнеріне арналған кітап бар ма? Әрине бар. Майдан салудың өз жоспары, әдісі, мақсаты болады. Ол өз алдына бір ғалам. Алайда сендерге алғашқыда дүние таным, көркем сөз және математика сабақтарын алған дұрыс болады. Отырар әміршісі келеді. Ұстаз, аман есенсің бе? Әл-Фараби айтқандай, тәрбиелі білімді азамат, кемел мемлекеттің қазығы. Сондықтан білім ордасына алтын мен 1000 теңге бөлем. Әміршім, қазынаның ақшасын болмашы нәрсеге жұмсағаныңыз қалай? Одан көрі сарайыңыздың қамын ойлағаныңыз дұрыс болар. Жоқ, сарай күте тұрады. Алла разы болсын, әміршім. Жанай, біз соғыс өнеріне арналған кітапты табуымыз керек. Оны қайдан табамыз? Кітапханадан. Кеттік. Мәссаған, отырарда осынша кітап бар ма? Адамзаттың бар қазынасы осында. Әй, сенде қағаздарды қазына деп, бірақ жұрттар отырар кітапханасы деп шулап жүреді. Соны түсінбедім. Енді мынаның арасынан кітабыңды қалай табамыз? Қазір. Міне, мынау біз деген кітап. Дәл өзі. Соғыс өнері жөнінде. Сендей қиялшыл баланы бірінші рет көруім. Кітаппен емес, қолмен соғысу керек. Мына жердің парағы жыртылған. Шауға ол үшін керек болды екен. Біреу қағаздан қайық жасап ойнаған шығар. Қане, келесі бетті көрейік. Міне, қамалға шығатын құрылғы. Олар осыны жасауда. Демек біз әрекет жасауымыз керек. Не әрекет? Менде жоспар бар. Кеттік.
Дайынсыңдар ма? Бәрі дайын. Сырдарияның бойындағы тоғайда. Қалың қол сақадай сай тұр. Күзетшілерді аластаған соң, от жағып белгі берем. Қалаға басып кіріңдер. Ләппай тақсыр. Жүр. Уақыт болды, қақпаны жаба беріңдер. Бұл кім? Әжей, түнделетінде ағып жүрсіз. Сендердің жұмыстарың ауыр ғой балам. Кеше жайлаудан балғын қымыз әкелгем. Дәм татыңдар. Қымыз болса тартынбаймыз. Рахмет сізге қартана. Шығане. Ей, сен менімен жасырынба ойнайын дедің бе? Онда біліп ал. Мен сендей сатқынды жасалауға келген Жебірейілмін. Күшіктер. Сендер екенсіңдер ғой. Қазір сендерді. Кеттік. Терлеріңді тірідей сыпырамын. Жанай, тез дабыл қақ. Бәрібір жоғлаймыз. Бұл шақырға мен әмірші боламын. Бастарыңды алмасын десеңдер, мені тез босатыңдар. Кәне, босатыңдар. Көңілімдегі күдік рас болып шықты. Оңбаған сатқын неме? Сен жазаңдаласың. Мұны ұстаған сендер ме? Я, біз едік. Жарайсыңдар балалар. Бірақ алғысты кейін айтамыз. Қазір жауды қайтару керек. Қане әскерлер, ұрысқа дайындалыңдар. Жауды қақпаға жақындатушы болмаңдар. Олар мұны қалай жасады? Кітапханадағы сызбаны ұрлап оларға берген сіздің уәзіріңіз. Ой, залым. Әміршім, біздің оған қарсы жоспарымыз бар. Ол қандай жоспар? 300 қадам, бұрыштама өлшемі 25. Атыңдар! Атыңдар! Айбол, білектен ақылдың күшті екенін енді түсіндім. Сол үшін саған рахмет. Қалай, кітапқа шұқшия отыруға дайынсың ба? Иә. Осылай отырар қаласы жауға 6 ай бойы берілмей қарсылық көрсетті.
Екі кішкентай балалардың тапқырлығы мен қырағылығы жау әскерінің бетін қайтарып, жеңіске жол ашты. Отырар халқының өз қаласын қорғаудағы көрсеткен көзсіз ерлігі бүгінгі ұрпақтың мақтанышы мен қайтпас рухының үлгісіне айналды. Бұл сенің тарихың. Даңқын қайда төскірлеген 200 мың әскерменен 6 ай бойы кіп-кішкентай Отырарды ала алмау, 6 ай бойы Отырардың осал тұсын таба алмау. Ойы тауыл, сезім аспан, тек жеңіспен көзін ашқан менің алғыр ұрпағымның сүйегіне зор таңба, намысыма сат түсті мына сенің арқаңда. Деп Шыңғысхан Шағатайға оқты көзін қадады. Осы өкініш мені де өртеп барады. Отырардың бақытына орнаған, болар бәлкім алдырмай тұр зор қамал. Бірақ әке, жүргенім жоқ аянып. Қанша үмітім жел құшты, қанша әскерім жер құшты. Дала жатыр қызыл қанға боялып. Егер бүкпей баяндасам шындықты, рухы өр, тәні бекем. Бұл бір қайсар халық екен, тірліктен де артық қойған бірлікті. Жүрегінде ыза табы қалмағандай бір мысқал. Шалалаусың, деп жымиды Шыңғысхан. Сақталмау мүмкін емес зердеңде. Сен 9-ға келгенде, ұлу жылы Үктайдың тойында, оқ өтпейтін алып батыр жайында, ертек айтқам оңашала өзіңе. Сол ертекті неге алмадың пайымға? Кешір әке, балалық ба, серсіздік бе, шалалық ба, тек нобай ғана қапты ойымда. Есің кетсе, естіге кіріп тарсың. Ең бассын ұмытқансың. Деп Шыңғысхан ызбарлана тіл қатты. Әр сөзінде атан түйе қайсардай зіл жатты. Жә, ендеше түсірейін есіңе. Жомарт аңқау сайын дала төсінде сан мың әскер жеңбеген өр алыпты, бірақ адам табанына салыпты. Әлгі алыптың кеудесінде бармақтай оқ өтетін осал жері болыпты. Даңқ кімнің күліп тұрса басында, сатқындықта бұғып жүрмек қасында. Айлакержан соны жазбай танықты. Қай кезеде айла кескен нарықты. Жақын бар бөңілместен жауына, шығам деме ұлым жеңіс тауына. Адам аз ба күшке сеніп адасқан. Жауың мықты, бұған сірә таласпан. Әр мықтының осал жері болмай ма? Болса қайсы, оған бастар жол қайда? Ал бұл сұрақ, бар кез сенің жүру керек басыңда. Менің күлі жеңісімнің құпиясы осында. Көңілінен күрт серпіліп наласы. Ұқтым әке, деп жымиды баласы. 6 ай бойы ерлік салтқа төрін берген Отырар, 6 ай бойғы алапатта жеңілмеген Отырар, 6 ақ күнде жермен жексен қирады. Ақыл ойын жалындатқан, өнер ғылым шамын жаққан, ұлы қала Азияның маңдайына сыймады. 3 күннен соң 2 адамды Шыңғысханға алып келді. Оның бірі атаңызға айналған, 6 ай бойы Отырарды апшығам деп арпалысқан қайраннан Отырардың қайратты хан еді. Екіншісі қара мұрты қара түнде қаққан қара қанатын, Шағатайға Отырардың қақпасын ашып берген қара шоқы болатын. Шыңғысхан ұзақ үнсіз ойланып: «Я, Қайырхан, рух ердің өзегі ғой. Жігіттерім жеңгенімен тәніңді, жеңе алмапты жаныңды. Ал мына бір сатқынды Құдай саған қайдан ғана тап қылды. Ерлігіңе осы болсын сыйлығым. Саған қайдан бұл сатқының билігін. Бұл баланың әкесі бар Нартекті. Адам еді елге сыйлы зиялы. Адам еді адалы ұшқыр қиялы. Әкесі үшін перзентіне сеніп ем. Сатқын болып шықты мына тұяғы. Оны ойласам, от жүрегім қан болар. Сенімме содан түскен таңба бар. Мақыл көрсең, әкесін бұл сатқынның осарыға алдырғаның жөн болар. Келді мәлде жауыннан сыр тартқысы, Шыңғыс басын изеді оған үнсіз. Біраздан соң қаба сақал қарт кісі екеуіне қарсы қарап тұрды үнсіз. Қайыр айтты: «Жылан туса жыланнан, құлан туса құланнан таңданатын түкте жоқ, бірақ жылан қалай туды қыраннан». Қария айтты: «Сыйлы басым қуарды. Жария етіп жалғанымды, менің қыран болғанымды заман бүгін өтірікке шығарды. Әділі сол, көнбе мейлің, әр адамы қиындаған, адал өлім бұйырмаған. Менен сорлы жан бар десең сенбеймін,
Ең негізгі кінә әрине өзімде. Бұл баланы жаңа туған кезінде перзентіні тұсаған жан мұратын Афрасияптың ар жағында тұратын нағашысы бауырына басқанды. Қателігім осы арадан басталды. Кіндік кескен өлкесінің сорына ер жеткен соң қайта келді қолыма. Бөренені жарып шыққан сынадай, бабалардан бізге жеткен, құлақтаны іздеп өткен өсиет бар мынадай. Әр нәресте қашан есі кіргенше, жер қадырын, ел қадырын, ең бастысы тіл қадырын білгенше, алғашқы әнтек қылығына өзі ұялып күлгенше, көтергенше балаң ойдың желкенін, қинаса да қиқар соқпақ қиыс жол, өзі туған қасиетті өлкенің ауасымен демалуға тиісті ол. Мен осынау борышыма әкелік, нем құрайды қарадым да, кінәлі боп аралдында, жібердім зор орын толмас қателік. Міне төрім біргіп тұр көріме, көрінетін бетім бар ма еліме. Мына сатқын перзентіме қосақтап, өлтіруге міндеттісің мені де. Қайыр айтты. Қоштасар келді күн. Азбан шыңғыс ел тарихын қорладау, ойлап тұрсам енді бәрі арманау. Отырардың жан қиярлық ерлігін жыр ететін әттең ақын қалмады. Шыңғыс айтты. Өкінгенмен болмайды, ешкімге де берілмейді бассауға. Берғеттіп түгел қырып тастауға, отырарда еркек кіндік қалмайды. Қари айтты. Қателестің, қалады. Шума бұрын шетке елші қақпадан, жүзін жалын қақтаған, мен құтқарып жібердім бір балана. Бәрекелді, бұл еңбегің жарады. Бірақ одан ұрпақ тарап, одан ақын туғанша, ал ол ақын ата жолын қуғанша, кеудесіне сыйдырғанша даланы, айырғанша ақтан бөліп қараны, талай өзен тасып өтер, бәлкім талай ғасыр өтер. Деп Қайырхан жасқа толып жанары, отырарға қимай ұзақ қарады. Оян, Қайыр бабатайым, қасиеттім қымбаттым, саналапат тасырдан соң, тасыр дауыл басылған соң, 7,5 ғасырдан соң, өзіңіз деп тіл қаттым, аман қапты батыр арман. От қоранған отырардан, қашып шыққан сол баяғы баладан, бұл күндер санат ұрпақ тараған, дәуірінің қанатында самғаған, сол ұрпақтан шыққан ақын мен болам. Кешіктің деп кінәлама айбарлым, сені ояту үшін қанша ойландым, еңіреген ерең аузы дуалы, бізге жетті жүрегіңнің шуағы. Түп тамырын сенен алып жатқан ел, саған ұқсас батырларын туады. Күллі Азия көз тігетін таңдана, құм астынан көрінбейді паң қала. Сол қалаға арнаған бұл жырымды оң қабақпен қабылдай көр, жан баба. ГПК Official арнасын көргендеріңізге көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.